Жер кодексіндегі өзгерістерге орай мораторийдің жариялануы қарапайым жұртпен санасып, қоғам пікіріне құлақ асуға берілген мүмкіндік. Өскеменде жұмыс сапарымен жүрген парламент мәжілісінің депутаттары журналистермен өткізген брифинг барысында осындай ойларын жеткізді. Халық қалаулыларының айтуынша, түсіндіру жұмыстары әсіресе шаруалар мен осы салада еңбек етіп жатқан кәсіпкерлер арасында терең жүргізілуі қажет. Өйткені қай заң болмасын, тек қана халықтың игілігіне арналған. Әрбір тұрғындың көкейінде күмәнді сұрақ қалмауы тиіс. Сонда ғана жан жақты пысықталған тиімді нәтижеге қол жеткізуге болады. Сондықтан да елбасы қабылдаған салиқалы шешімді жергілікті тұрғындар үлкен ықпласпен қолдап отыр. Халық өте жақсы қабылдап отыр соны. Неге десеңіз, мына ол халық ойлап отқан неге өзінің елін, жерін ойлап отыр ғой. Соны біз бәріміз түсінуіміз керек. Сонда да бізге өте маңызды мәселе ол бірлік пен тұрақтылық. Елбасы дұрыс айтты ғой. Бәрі саңдар кім үшін біз қабылдап отырмыз? Ел үшін, халық үшін ғой.